сол Ахмад ибн Таймия ашқан. Мысалы үшін, Ахмад ибн Таймияны Ибн Баттута деген әлемдік саяхат жасаған танымал саяхатшы бар. Оны Рихлат ибн Баттута деген танымал кітабында жазып кетеді. Сирияға бір күн ат басын тіреген кезде, бір кезеңдерде, жаңағы көптен естіп жүрген Ахмад ибн Таймияның уағызына бардық дейді. Уағызына барған кезде ол мінбарда тұрып уағыз айтты дейді. Сол кезде Алла Тағаланың тану туралы, сипаты туралы айтып жатты дейді. Бұл жаңағы Ибн Баттутаның кітабында жазылып кеткен. Сөздерінде айтатын болсам, Ибн Баттута айтады. Ахмад ибн Таймия айтты дейді. Алла Тағала түннің 3-ші бөлігінде бірінші қабатқа түседі дейді. Деген жаңа қадиси құдысты құдысы талқылап жатып, мінбардың баспалдақтарына төмен түсіне. Міне тура осылай түседі деп. Ахмад ибн Таймия жүрген жол ол буквализм. Сәләфизмнің негізгі түбінде буквализм жатыр. Яғни аяттың мәтінін, хадистің мәтінін сөзбе-сөз түсіну. Сыртқы не үшін айтылған мақсатына тоқталмай, сыртқы көрінісін ғана алу. Яғни түседі деді ме, ол жаңағы адамға сай формада көрсетіп жатыр. Ибн Баттута айтады, сол кезде бір адам шыдамай тұрып орнынан тұрып айтты дейді. Сіз не айтып тұрсыз? Мына бүкіл мұсылман үмметінде бұндай сөзді ешкім айтқан жоқ. Сіз мына сөзіменен бүкіл үмметіне неге әхлі сүннаға қарсы шығып, сүннеттерге қарсы шығып тұрсыз деп айтты. Сол кезде адамдар дейді, жаңағы Ахмад ибн Таймияны қолдарындағы неменен аяқ киімдерімен ұрып қуып шықты дейді мешітте. Осындай проблемалар тудырған. Сәләфизмнің тағы бір проблемасы, мысалы үшін Құранды түсіндіруде тек қана сыртқы көрінісін буквализмға жүгінуіміз керек деп айтады. Сәләф салихтың кезінде, әуелгі сәләф ғалымдарының кезінде Құранды солай алған, оған астарлы мағына бермеген, тәвіл жасамаған деген пікірді алға тартады. Алайда мысалы үшін Имам Бұхари сәләф салихқа жатады. 150-ші хиджра жылы, 2-ші ғасырда өмір сүрген. Мысалы сол кісінің өзі Бақара сүресіндегі мына аятты аятқа астарлы мағына берген. Мысалы үшін күллу шайин халикун илля ваджха, Алладан өзгенің барлығы жоқ болады, ол өзі ғана қалады. Өзі ғана қалады деп аударады да. Ол жерде илля ваджха деген, яғни бұл егер сөзбе сөз мағынасын алсақ, ваджх мағынасы жүзі ғана қалады деген сөз. Егер тікелей аударатын болсақ, барлық нәрсе жоқ болады, тек Алланың жүзі ғана қалады. Сәләфилік жаңағы проблема осы жүзі деп алу керек дейді да. Алланың жүзі бар, яғни ол жаңағы белгілі бір формада деген сияқты. Осындай исламда жоқ, Алланы ешнәрсеге ұқсатпау деген принципке қарсы шығып кетеді. Ал Имам Бұхари болса, жүзі деген сөзді ол өзі илля дәтап деген, яғни өзі болмысы қалады, яғни Алланың өзі қалады. Кейбір ғалымдар илля султанах деп оны астарлайды, яғни оның билігі қалады, Алла өзі билік етеді деген астарлы мағына берген. Сондықтан осындай проблемаларда Ахмад ибн Таймия тек қана жаңағы не Құранда қалай келді, сол мағынада алу керек деген принцип ұстанғандықтан сәләфизмнің негізі сол жаңағы әхлі сүннетте айтылған Алла Тағаланы кемшіліктен, әрбір кемшіліктен пәк санау деген принципті бұзады. Алла Тағаланы бір физикалық денеге ие адамға ұқсатып, адамның сәрекеттеріне ұқсатып қояды. Бұл әрине шариғатта рұқсат етілмеген нәрсе, өйткені Құранда Алла Тағала Ихлас сүресінде уәлем якул ләху шәйун куфуан ахад, оған ешнәрсе тең емес. Шура сүресінің 11-ші аятында Алла Тағалаға қатысты Алла Тағала өзін былай сипаттайды. Лейса кәмислихи шәй уа хуа самиул алим, оған ұқсас еш нәрсе жоқ, абсолютті еш нәрсе жоқ. Іс әрекетінде, болмысында, еш сипаттарында Алла Тағалаға еш нәрсе ұқсатуға болмайды дейміз. Уәля тадрибу лиллахил әмсал, тағы бір аятта айтады. Алла Тағаланы еш нәрсеге ұқсатпаңдар. Алла Тағаланы өздерің білетін нәрселерге ұқсас қып суреттемеңдер деген аяттарды әлі сүнне ғалымдар негізге алады. Осыны тәнзих деп атайды, яғни Алланың нұқсаннан, кемшіліктен таза деп санау.
Salafizm probleması ayattarda sırtkı görünüsün diye kalay keldi solay sözlük mağınasında alıp arkılı Müslümanların ideologiyasında, akidasında osunday kürdüyelü meselelerde tuduradı. İslam'da şariğattın maksatı degen nersi var. Demek her bir ayattın özünün tüsü sebebi var. Sol ayatta kötülge meselenin maksatı var ardında. Yani bir misal için Peygamber bir hadis aitsa, o hadisinin aytılu sebebi var. Jäne onun neşin aytkan maksatı var. Osunday maksattarga İslam terim öngülüwdi karaydı. Yani onun astarı nede jatır? Maksatı ne? Onun orındawda kanşa maŋızdılygy ne? Kalay bolup jüzege asılat, orındalady? Osunun bärin janagy onun tüpkü maksatına karap janagyny tüsündürüw İslam'ın talabı. Ал енді сөзбе-сөз түсінуде араларда неде түсінікте әр алуандық тудырады да осы жерде кеп не ақидадағы күрделі мәселелер.